Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мейрамгүл Салқымбаева, алда көретіндеріңіз. Қаламыздың орбита көшесінің тұрғындары қаңыраған қоршаулы тұрған нысанның көзін құрта алмай әлек. Теміртау қаласының тұрғындары 20 жылдан бері тіршілік нәрісіз отыр. Елді мекендердің атауларын өзгертуге байланысты президенттің жарлығымен мораторий алынып тасталды. Қаламыздың орбита көшесінің тұрғындары қаңыраған қоршаулы тұрған нысанның көзін құрта алмай әлек. Өз құрылысын осыдан 8 жыл бұрын бастаған кәсіпкер мейрамхана салуды көздеген. Ал республика даңғылының сол қанатында қоқыс қайналған жер қаланың көркін бұзып қана қоймай, халықтың да мазасын қашырып отыр. Толығырақ Гүлназия Мейірханқызының материалында. Мына аспанмен трескен Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы 91 метр биіктікте желбіреп тұр. Көлемі 10-да 20-ны құрайтын көк жалаудың талайларға рух беріп, талайлардың патриоттық сезімін оятары сөзсіз. Бұл алаңға кезінде қазынадан 118 миллион теңге бөлінген еді. Ал осы алаңнан сәл жүретін болсақ, мында бірнеше спорттық орталықтар бой көтерген. Онда республикалық және қарқалалық байқаулар өткізілді. Талай майталмандар өз бақтарын сынады. Бұл республика даңғылының оң жағындағы тарихи маңызы бар кешендер. Ал сол жағы болса, еш көңіл көншітпей отыр. Мысалы, мынадай нысандар. Сырты қаңылтырмен қоршалып, іші қоқысқа толған бұл алаң кезінде тұрғындардың демалу саябағы еді. Жасыл шыршалар мен орындықтарға толы болған. Бірақ 8 жыл бұрын жеке меншік иесіне өтіп, нысан қазір қаңырап тұр. Не құрылыс аяқталмайды, не қоқысы жиналмайды. 2006 жылдан осы бәрін қоршап қойды. Одан кейін фундаментін салды. 1-2 жылдан кейін байтыр. Содан кейін мінекей қаншама жыл әлі соғалпы. Нау не балалар ойнай алмайды. Бізді аңтаңбыз. Нау өзі бір керемет көше ғой мысалы. Мына жерде мінекей көн туды ашып атырмыз. Мына жерден ылғи Астанадан келген қонақтар мысалы басқа жақтан келген қонақтардың бәрі осы жерде жолдан өтеді. Енді осыған бір дүниені енді ресторан деп қойыпты. Мейрамхана деген ол не? Мына жерге мейрамхана деген салуға болмайды. Бұл жерде ылғи спорттың нелерін салды, енді оған бір кішкене соған тәуелді бір дүние салу керек. В последнее время вот здесь вот собираются еще бомжи вечером, ну там исправляют свои нужды за забором, да. Отсюда вообще идет вонь. Это, честное слово, не только свалка, как в туалет превратился, потому что он еще не охраняется самим этим предпринимателем. Поэтому вот эти запахи приходится нам. Мы открываем окна, и мы эти запахи, вот эти от нужд бомжей, от мусорной свалки, приходится нам. Как говорится, детям нашим вот здесь вот нюхать. Бір сөмке құжаттарымен тұрғындар мүдделі мекемелердің есігін талай тоздырған. Тіпті әкімдіктің сайтына хатты жолдапты. Алайда еш нәтиже шықпағандарына наразы. Вот перечень документов есть, я скажу. Депутату городского маслихата 8 написали мы. Начальнику ГУ отдела ЖКХ транспорта, Акиму района, ФСС района Казыбек-би. Но ответа нет, нас отфутболивают. А в действительности детям негде гулять, отдыхать негде, вот пожилым пенсионерам. Биыл Қарағандының 80 жылдық мерейтойына біршама абаттандыру шаралары жүргізіп келеді. Бірақ орбита көшесінің халқы не үшін қалай назардан тыс қалғаны белгісіз. Қалалық құрылыс басқармасының мамандары жеке меншік иесі 2 жылда құрылысын аяқтамаса, жалға алған орны автоматты түрде мемлекетке қайтарылуы тиіс дегенді алға тартып отыр. Года два назад уже были переданы территориальной земельной инспекции, чтобы решить этот вопрос законности. Потому что любой объект долгостроен не может быть. Хоть в частной собственности, он должен осваивать это в течение 2-3 лет. Это однозначно. Поэтому этот вопрос решается, и я думаю, результаты скоро будут. Қарағандылықтар тек өздерінің ауласы немесе жеке бастарының қамышын емес, шаһар үшін жанталасуда. Не десек те, бұл көше талай тарихи оқиғаларға куә болып, біраз қонақтарды қабылдап та үлгерді. Гүлназия Мейірханқызы, Қайрат Рашитов, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал облысымыздағы Теміртау қаласының тұрғындары ауыз суға зәру. 20 жылдан бері тіршілік нәрін тасып ішкен теміртаулықтар бүгін кезекті рет бас қосты. Жылдан жылға бұл жағдайдан көз ашпай келген халық әдеттегі әдісінен жаңылмай келе жатқан шенеуніктердің құрғақ уәдесінен шаршады. Биліктің назарынан тыс қалған теміртаулықтар бір құдықтың ащы суын ішуге мәжбүр. Қаланың қақ ортасында тұратын тұрғындарының бір күні ауыз су тасумен өтеді. Өйткені көше бойына тіршілік көзімен қамтамасыз ететін су құбырлары мүлдем жүргізілмеген. Ақыры халық алыстағы құдықтан шелектеп су тасиды. Басқа нелерде бар су, бәрінде де. А бізде жоқ. 20 жылдан бері енді су тасып шаршадық қой, енді бізде 70-ке қарап қалдық. Күлтөбеге күнде жиналып, мұндағы ауыз сумен көше жарығын қозғайтын халық соңғы рет көмекті қала әкімдігінен сұраған еді. Алайда ол жерде құлақ түріп, шағымын тыңдайтындар табылмапты. Қазір амалы таусылған тұрғындар іш жерге ауыз суды дүкеннен сатып алып отыр. Жарайды дейді, жоқ демейді, көңіліміз қалдыма шығарып салады. Бірақ арғары іс орнынан қозғалмайды. Ал бұл аулаға бір ретте болсын ат ізін салмаған шенеуніктер түйткілді шешуге асықпайтын сыңайлы. Әдеттегі уәдесінен жаңылмағандар су құбырларының тек келер жылы ғана тартылатынын айтады. Ақбұлақ бағдарламасына бұл көше биыл енген жоқ, сондықтан оған ақша да бөлінген жоқ. Осы орайда біз барлық жұмыстарды тек 2015 жылдың мамыр айында бастайтын боламыз. Не жарыққа, не суға жармағандардың жауапты мекемелерге жүгінгеніне 20 жылдың жүзі болған. Алайда ондағылардан құрғақ уәделерден басқа нақты әрекет жоқ деп ашынады халық. Тұрмыс тіршілігі түзелмеген көшенің тұрғындары ендігі кезекте үкіметтегілерге өз мұңдарын шақпақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Глазалик шықшыт бет хирургиясы мен офтальмология орталығы тағы да бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында индустриалды инновациялық даму жобасына енді. Жылына шамамен 22 мың тұрғынның ауруына шипа тапқан мекеме өз жұмыстарын барынша жеңілдетіп лазерлік құрылғыға қол жеткізіп отыр. Гиппократ жауапкершілік шектеулі серіктестігі осыдан 2 жыл бұрын глазалик шықшыт бет хирургиясы мен офтальмология орталығын жүзеге асыруды көздеп өз жобасын үйлестіру кеңесінде ұсынған болатын. Оның міндеті офтальмологиялық аурулар мен сырқат жандарды заманауи құрал жабдықта емдеу. Жобаның жалпы құны 170 миллион теңгені құрап 20 жаңа жұмыс орнын ашу көзделген еді. Бүгінде аталмыш кәсіпорын өз қызметін қарқынды бастап жіберген. Жылына 22 мың ауруға ем көрсетіп, шипасына дауа тауып отырған бірден бір орталық. Кроме этого, с 2013 года в центре офтальмологии размещен государственный заказ за счет республиканского бюджета на оказание специализированной и высокоспециализированной помощи. Мы оказываем офтальмологическую помощь больным не только Карагандинской области, и также областям по всей территории Республики Казахстан. 700 шаршы метрлік аумағы бар ғимаратта қазіргі таңда 8 аға дәрігер, 10 медбике медициналық қызмет көрсетеді. Осы орталықтан бөлік Қарағанды облысында көз ауруларымен және шықшыт бет патологиясы бар сырқат жандарға көмек көрсету мекемелері жоқтың қасы. Сондықтан да білікті мамандар шетелден лазерлік аппаратқа тапсырыс беріп, оны альфа-банд арқылы мемлекеттік бағдарлама аясында субсидияға қол жеткізген. Оның тек клиникаға ғана емес, келушілерге де пайдасы зор, дейді бас дәрігер Елена Баймуханова. Для пациентов это будет означать более качественное выполнение хирургических этапов операции, как при фотоэмульсификации, так и при лазерной коррекции зрения, поскольку помощью этой фемтосекундной лазерной платформы Victus операция становится безножевой, то есть те этапы, которые раньше мы выполняли вручную, сейчас за нас будут выполнять фемтосекундный лазер. То есть у нас появляется больше возможности варьировать в зависимости от строения глаза человека, в зависимости от плотности катаракты, от размера зрачка. То есть очень много нюансов, и это является одним из последних, самых современных достижений в офтальмологии, именно использование фемтосекундных лазеров. Айта кету керек, фемтосекундты лазерлік құрылғымен көзді емде республика бойынша тек осы Кеншілер қаласындағы глазалик орталығында ғана болмаға әзірге. Өйткені бұл офтальмологиялық ауруларды емдеуде қолданылатын соңғы заманауи құрылғы. Гүлназия Мерханқызы, Қайрат Рашид, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал сұрыптау елді мекенінде азық-түліктердің сапасын анықтау мақсатында акция өткізілді. Онда тұрғындарға маусымның басында базарға келіп түсетін тауарлардың сапасы мен қауіпсіздігі жайлы айтылды. Сонымен бірге өткен шарада бірнеше көкөніс түрлері мен тамақ өнімдері көрсетілді. Сұрыптау елді мекеніндегі болған акцияда сауда нүктелерінен азық-түлік сатып алған тұтынушылар тауарларының сапасын тексертуге мүмкіндік алды. Мамандар ерте піскен көкөністерді нитрат тест құралы арқылы анықтау жұмыстарын жүргізді. Көкөністер мен жеміс-жидектердің құрамындағы нитраттарды азық-түлік тағамдарының микробиологиялық тізбесі тексеріліп, сараптан өткізілді. Мысалы, 150-ге дейін болу тиіс сынама алынған қызанақ қияр құрамындағы нитрат мөлшерін құрылғы 65-75-ті көрсетті. Сәбіз 400-ге дейін болса, нитрат тест аппараты тек 120 ғана көрсетті. Ал 250-лік картоп құрылғы бойынша 45-ке тең болып отыр. Яғни бұл қауіпті жағдайды анықтап, тағам тұтынуға қауіпсіз дегенді білдіреді. Тексерудің қорытындысы бойынша басқа да түрлі тағамдардан алынған сынама нәтижесінде талапқа сәйкестігін тұтынуға қауіпсіз екендігін анықтады. Нұрлан Аймағамбетов аталмыш шараның басты мақсатына былайша түсінік берді. Тұтынушылар құқығын қорғау заңына байланысты әрбір сатып алушы сатушыдан сатылған осы өнімдердің сапасы туралы солардың сатылған қағаздарын сұрауға құқылы. Және де осыған байланысты егер де сапасыз өнім түссе, оны айырбастауға не қайтарып беруге құқылы. Оны сатушы қабылдауға керек. Күнделікті тұтынатын тағамдарымыздың құрамына табиғи өнімдердің сапасы ағзамызға пайдалы дәрумендерге бай болуы маңызды. Тамақ сапасының қауіпсіздігін қадағалауға жауапты мамандар жарамсыз азық-түліктер сауда нарығынан да табылмағандығын алға басты. Мұны бүгінгі акцияда біз әртүрлі овощтарды алып, қияр, огурцы, барлығын нитраттар тексердік, барлығы өте жақсы. Қорықпай қолданып жеуге болады. Сырттан тасымалданатын және отанымызда өндірілетін өнімдерге тұрақты мониторинг жүргізіп тұрмаса, сапасы сын көтермейтін ауқаттық өнімдердің сауда нүктелерінде самсап тұра бермесіне кім кепіл? Жеміс-жидектер мен бақша дақылдарының шығуы мен сатылым маусымдарында осындай акция өткізу тұрақты дәстүрге айналуда. Мақсат Бисенаев, Олжас Кәрбасов, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды, телеарнасы. Облыс әкімінің орынбасары Жанар Рүстемқызы Қарқаралы өңіріндегі ауылшаруашылық колледжінің жұмысын бақылап, Қарағанды облыстық кемтар жандарды бейімде орталығының тынысымен танысып қайтты. 70 жылдық тарихы бар колледжде бүгінде 350-ге тарта студент білім алып келеді. Оның 72-сі сыртай бөлімде. 140 абитуриентке арналған жатақхана орны да бар көрінеді. Бұл білім ошағында әлеуметтік қолдау мәселесі басты назарда. Ұлттық табиғат паркіне биыл 15 жыл болып отыр міне. Сол кісілермен әлеуметтік серіктестік құрып, сол салаға мамандар дайындап жатырмыз. Біз 5-ші жыл оқытамыз. Алғашқыда сол орман шаруашылығына керекті қызметкерлерді дайындағанбыз. Қазіргі сұранысқа байланысты ерекше қорғалатын аймақтағы экологтарды дайындап жатырмыз кейін 2 жылда. Қарқаралыға іссапармен келген Жанар Бекбанова көңілін мүмкіндігі шектеулі жандарға бұрды. Өйткені жарым жандарға арналған орталықта жөндеу жұмыстары уақытылы бітпей отыр. Жаңа орынбасар қызметкерлерінің құрылысына қанағаттанбай біраз сөгіс айтты. На самом деле здесь надо было бить во все колокола. Осы күнге дейін құрылыс жұмыстарының тиісті мерзімінде аяқталмауына үлгермей жатқанын неге мәлім етпегенсіздер? Бұл жерде бір шикілік бар, және оның анық-қанығына жету керек. Ғимараттың іске қосылуын барша халық күтіп отыр емес пе? Үміт артып отыр. Іссапар соңында облыс әкімінің орынбасары ауыл шаруашылық колледжі мен мүгедек жандар орталығында болған олқылықтарды жөндеуге тапсырма берді. Айман Сағатай, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елді мекендердің атауларын өзгертуге байланысты президенттің жарлығымен мораторий алынып тасталды. Енді заман талабына сай көшелердің атын тарихи есімдерге ауыстыру үшін жаңа шешімдер шығарылмақ. Қарағанды қалалық мәслихатында шілденің 23 күні сағат 17-ден бастап жергілікті топономикалық, ономастикалық атауларды өзгертуге байланысты шаһар тұрғындарының пікірлері тыңдалады. Бұл шараға кез келген қарағандылық қатыса алады. Қарағандыда құрылыстардың жүргізілуіне байланысты жаңа ықшам аудандар, жаңа көшелер пайда болуда. Олардың ономастикалық атаулары жергілікті халықтың елді мекеннің бар болмысын көрсетпек. Қаламыздағы ешқандай мағынасыз
Кривая, Кирпичная сияқты көшелер көрген жанның күлкісін келтірсе, Октябрь ауданы сияқты келмеске еткен кеңес үкметіне қалған елді мекен атаулары мен мұндалап жергілікті халық пен әкімшіліктің бет-бейнесін көрсетіп тұрғандай. Тіпті кейбір көшелерге Қазақтың тарихи тұлғаларымен байтілі жетпегендей тек нөмірмен ғана белгіленген. Желание наших избирателей. Біздің сайлаушылардың тілегі бойынша да мағынасыз Деповская, Бензинная сияқты көше, алан атауларын ауыстыруға байланысты ұсыныстар көптеп түсуде. Әкімшілікте аномастикалық комиссия құрылған, олар бар жағдайды қарастырып, тиісті бағдарлама жасайды. Оны бізге жібереді. Біз халықтың ұсыныстарын ескеріп, бағдарламаны толықтырамыз. Сонан дайын болған соң мәдениет министрлігіне жібереміз. Сонымен қатар, биыл шаһарымыздың 80 жылдығы. Соған орай тарихи тұлғалар да көше атауларын бергенде ескеріледі. Алайда көше атын ауыстырудағы туындайтын мәселе халыққа қызмет көрсету орталығы мен тағы басқа мекемелер, тұрғындар да құжаттарын қайта жасату керек. Мәслихат пен әкімшіліктің міндеті де көпшіліктің келісімімен мәселенің шейін шығармай шешу тиіс. Елдің елдігіне сын болатын қисынсыз аномастикалық, топономикалық атаулардың алаш жұртының рухын асқақтататын айшықты есімдерге ауысуы тек жергілікті халықтың қолында. Ендеше шаһарымыздағы көше атауларына көңіліңіз толмаса, белсенділік танытып, шілденің 23-інде сағат 17:00-де Қарағанды қалалық мәслихатына хабарласыңыздар. Жаңабек Наров, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1931 жылы Қарағандыға жолдамамен келген жас құрылысшылар шағын елді мекенді алып шаһарға айналдыруға атсалысты. Кеңес үкіметінің әр тарабынан келген 25 мың жанның ішінде Әбдірахман Жанабеков те кеншілер қаласының өркендеуіне үлес қосқан. Шаһарымыздың 80 жылдық мерейтойында ұрпақтары 105 жасқа келген Әбдірахман Жанабековті еске алып естеліктермен бөлісті. Әбдірахман Жанабеков Қарағандыға келіп, өзінің білімділігімен, іскерлігімен көзге түсіп, 1937 жылы қалалық әкімшілік кеңесінің хатшысы болып сайланады. Одан кейін Ақтоғай Қарқаралы өңірінде аудандық атқару комитетінің ауданның хатшысы қызметтерін атқарып, 15 жылда ел басқарып, еліміздің, өлкеміздің дамуына бар күш-жігерін жұмсайды. Әкем білімі болғандықтан 39 жылы Қарағандыдан Қарқаралы ауданына республиканың президенті қылып жіберді. Ақтоғай ауданында райкомның бірінші секретары болды. 4-ші жылы Ақтоғай аудандық газетінде «Бір самолет 9 танкі» деген мақалада шыққан. Осынша әскери техника қаржы жиналып, ұрысқа жіберілуіне де өзі ұйытқы болады. Әбдірахман ақсақалдың соңында 8 баласы бар. Бүгінде балаларының өзі қарияға айналған. Атасының асыл ізін немерелері мен шөберелері жалғастырып, ел игілігіне қызмет жасауда. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет: эконом-серия профиль Галтек 53 серии, эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin – морозостойкий, надежный, прочный. Құрметті қарағандылықтар, сіздерді ертең, яғни 19-шы шілдеде өтетін жасыл керуен шағын жәрменкеге шақырамыз. Онда қала аумағының юбилейный дүкені, Гринмарк супермаркеті, Пришахтинскідегі орталық, сауда үйінің алдында жергілікті тауар өндірушілер сүт және оңтүстік өңірдің өсімдік өнімдерімен көкөніс ұсынылады. Тауар орташа базар бағасынан 15-20% төмен сатылады.
жұма күнге келіп түскен жаңалықтар рет осындай болды. Егер де қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, біздің редакциямыздың нөмірі 42-06-49 екенін ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, демалыстарыңыз сәтті өтсін.